Швецияның әуендері мен ырғақтары осындай атаумен кеше жастар сарайында концерт ұйымдастырылды. Облыстық филармонияның өнерпаздары қазақ, орыс және швед тілдерінде ән шырқады. Мәдени шараны петропавлдықтармен бірге Маржан Қасымбек те тамашалап қайтты. Концерттің шымылдығын қолына скрипкасын ұстаған Артем Кислашей ашты. Жергілікті өнерпаз жиналғандарға мұң классикалық шығармасын ойнап, кешке ерекше серпіліс берді. Кейін сахна төрінде шведтердің «О фортуна» атты әні шырқалды. Туындыны облыстық филармонияның камералық хорының өнерпаздары орындап жатыр. Ұжымның көркемдік жетекшісі Ғалия Мұхамеджанова. Кезінде Абба деген, Европа деген, Авичи диджей деген біздің аналарымызда, аталарымызда естерінде бар. Жас кездерінде естіген. Ал енді бүгін ерекшелік, осы концерттің ерекшелігі, сол танымалы эстрадалық хиттар дейді қазіргі күнде. Сол хиттар хорға өңдеген сондай бағдарлама көрсетеміз біз бүгін. Салтанатты кеште Швецияның әуендерінен бөлек. Халқымыздың танымал туындылары да орындалды. Әсіресе Ақансерінің Қараторғай әнін өңір тұрғындары мен шетелден арнайы келген меймандар елете тыңдады. Өзге мемлекетте жүріп, туған елімнің бір талай танымал өлеңдерін тыңдадым. Жергілікті өнерпаздар ұйымдастырған концерт маған қатты ұнады. Солтүстік қазақстандықтардың қонақ жайлығына разымын. Швецияның әуендері мен ырғақтар атты кеште өңіріміздің өнерпаздары 30-ға жуық шығарма орындады. Бүгінгі кешіміз негізі өте керемет өтті. Қазақстанның әртістері шетелдің әндерін орындаған өте керемет әсер тигізді деп айтсақ болады. Прекрасный ансамбль. Концерттен тамаша әсер алдым. Әдемі әндер тыңдап бір марқайып қалдым. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.